Су тасқыны қаупы Павлодар, Ақтөбе және солтүстік Қазақстан облыстарына төніп тұр. Былтыр аяқталу керек болатын біраз шара орындалмаған. Үкімет отырысында төтенше жағдайлар министрі Сырым Шарыпханов істің аяқталу мерзімін белгіледі. Ал бірқатар өңірде құрылыс жалғасып жатыр. Ақмола облысында Есіл су реттегішін салу бойынша жобалау сметалық құжаттамалары әзірленіп жатыр. Қаңтар-ақпан айларында ауа температурасы климаттық нормадан 1-2 градус жоғары болады деп болжанып отыр. Ал еліміздегі 300-де гидро құрылғы халыққа қауіп төндіреді. Демек, бірқатар өңірде тоғандардан су тасып, жолдарда көл қозғалысы қиындауы мүмкін. Су тасқыны жағдайының қиындауына жедел ден қою мақсатында 39 мыңнан астам адам, шамамен 11 мың бірлік техника, 500-ден астам жүзу құралдары және 3 мыңнан астам мотопомпалары бар азаматтық қорғаудың мемлекеттік жүйесінің күштер мен құралдар арнайы топтары құрылды. Ағымдағы жылдың 5-ші ақпаны және 5-ші наурызына дейін қазгидромет алдын ала және нақты болжамалар ұсынылатын болады.